Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер. Бүгін сіздер 14-9 көлемінде үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментария жаза отырыңыздар. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс. Оның көлемі 2,40 та 1,80. Келесі бізде жуынатын бөлме. Оның көлемі 2,40 та 2. Келесі бізде ас бөлмесі. Оның көлемі 4 те 3,20. Келесі кезекте бізде зал. Оның көлемі 7,20 да 4. Келесі бізде бірінші жатын бөлме. Оның көлемі 3,80 де 3,50. Келесі бізде екінші жатын бөлме. Оның да көлемі 3,80 де 3,50. Достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментария жаза отырыңыздар. Және де видеоны достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.